біз Турцияның Trendyol сайтын установить етеміз и қалай адрес енгіземіз барлығын азар сіздермен біргелікте көрсетемін. Одан алдын біз каналға тіркеліп подписация болып лайк басуды ұмытпаң, кейінгі видеоларды өткеріп алмау үшін. Ол үшін біздің телефонымыз Android болғандықтан Play Market-ке кіреміз. Егер де iPhone-ыңыз App Store-ға оны білетін жарсыз өздеріңіз. Play Market-ке кіріп, бұл жерге біз Trendyol деп жазамыз. Мен алдын жазып қойғандықтан менен сразу шықты. Мінекей Trendyol деп. Осылай жазамыз. Мінекей Trendyol деген жазу шықты. Осыны біз установить етіп алғанбыз. Уақытты көп алмау үшін. Сосын біз мына открыть деген құты басамыз. Мінекей Trendyol-ға кірдік. Мен де алдын кіргендіктен сразу кіріп кеттім мен. Егер сіздер бірінші рет установить етіп, бірінші рет кіріп отырған болсаңыздар, сізге бірінші кадын еркектігім жазу шығады. Өзіңіз соны кадын болсаңыз, әйел болсаңыз кадын, еркек болсаңыз еркектігін басасыз, оны білетін шығарсыз. Осылай шыққан соң шеттегі бізде мынағы хисабым, хисабым деген осыған кіреміз. Біз адрес енгізу үшін, емайлды тіркеу үшін осы хисабыма кіреміз. Осындай болып шықты біздерде. Біз алдын кіріп жүргеннен кейін осындай болып сразу бізге өзіміздің емайлымыз кірді. Осыны тіркейді. Осында сіздерде егер де Google аккаунтты тіркемесеңіз, Google-ды ұсын басасыз, или Facebook болса, Facebook оны өздеріңіз білесіздер. Мінекей мына Facebook и Google білетін шығарсыздар. Осыларды аккаунттарыңыз бар болса, осыны басып, сол арқылы тіркейсіздер Trendyol-ды. Әзір менде автоматически шықты. Мен өзім назарымды оранжевиді басып тіркеп көремін. Міне, хаталы деді. Неге десең, хате деп тұр. Адрес пароль өшіп қайтадан пароль кіргізіп қоямын. Мен паролімді ұмытып қалдым. Мынаны өшіріп көрейік. Парольді ұмыттым. Trendyol-дағы кіріп көреміз. Но хаталы деп тұр. Біз сохранить болған сохранение пароль верите, сохранение пароль соны басып көремін. Осы жерде сохранить болған парольдарыңызды кіріп көрің дейді. Trendyol-дағы алдын мен Trendyol-ға кіргенмін, сол үшін Trendyol-дағы Trendyol дегенді басып кіремін. Trendyol-ды басып кіріп көремін. Бұл да хаталы деп тұр. Хорошо, біз бұның барлығын парольді өшіреміз. Но сефейрім ұнұттым деген астындағы жазуды на бір жазу тұр ғой, соны басып көреміз. Парольді ұмыттым дегені. Оранжевиге басамын. Сек адрес контрол әдің адресіңіз келіндік такланы сефер білгілеріңіз дейді. Он так и кадан блёрн, дита. Хорошо. Но без блага очереди. Собственно, без на Google аккаунт хакал крем, на Google дымс баса мыс. Брюн танг даймс. Усархла крп коремс. Дики кардек. Лиза давлет. Google аккаунт хакал кардек. Біз мына жоғарыда тұрған онлайн деген көк жазудың үстін басамыз. Компанияның мегілігі реклама қылып көрсетіп. Осы жерге біз өзімізді, мысалы Түркияда, өзіміз Түркияда жүрген болсақ, Түркиядағы өзіміздің адрестерімізді, телефон номерімізді жазсақ болады. Но біз Түркияда емеспіз. Сондықтан біз бұл жерден шығып кетеміз. Бұл жерден шығып кетіп, біз настройка деген бөліміне кіреміз. Біз настройкаға кіреміз, хисабым. Адрес,
адрес белгілерім деген жерге кіреміз. Біз алдын Түркия компаниям, то есть Түркиядағы карго компаниялармен сөйлесіп, адрес сұрап аламыз сол жерден. Өздері барлығын түсіндіріп, телефон номерлерін береді. Осыны біз осы жерге установить етеміз. Қалай ұсатыламыз, солай жазуымыз керек. Мен алдын жазып қойғанмын бұл жерге компанияны. Үстін басып көрсетемін қалай болып тұратынын. Бірінші тұрғаны атыңызды, фамилия и телефон. Ол жақтағы карго компанияның телефон номерін жазасыз. Мына жерге барлық адресті толтырасыз. Сосын мына кайдет деген оранжевый жазуды басасыз. Сосын ол жаққа смс код барады. Сіз сразу телеграмда сөйлесесіз или ватсапта солға кіріп, адрес берген компанияға кіріп, айтасыз, маған смс код айтың деп. Сразу олар айтады, смс кодын айтады. Сіз сразу жазасыз, жазған соң болды, все осындай болып установить болады. Сіз заказ бере бересіз. Тамам, осыменен. Енді біз мына үйде тұрыпты, осы бастапқы беті, осы жерге кіреміз. Азырсыздайды бір түсіндіріп өтейін. Бұл жер корзинка. Осы жерге сіздің ұнатқан заттарыңызды осы жерге салып, сақат етіп қойсаңыздар болады. Біз бастапқы бетіне кіреміз. Осылай реклама шығады. Қысты бастаймыз. Енді бірінші жоғарыда тұрыпты гадын деген. Бұл жерде гадын дегенге кірсек, біз әйелдерінің киімі, еркек болса еркек киімдері. Неге шығады? Үйдің керек өзімізге пасуда керек па, мебель, өтек, талы, перде болсын, барлығы зат осы жерде. Түркияның пасудалары жақсы деп, осы жерде пасуда істесеңдер де болады. Былай жылжытып, мінекей аяққабы, аяқ киімдер, брендовый аяқ киімдер бар бұның ішінде. Осылай іздеп таба бересіздер. Осылай, мысалы, мен біз аяқ киімге кіреміз. Осы жерден біз өзімізге ұнатқан аяқ киімдерді заказ бере береміз. Мысалы үшін, мына жерде категория тұрыпты. Терлік и сандалды басып көреміз. Бізге мінекей шығарып берді түрлі сандаликтер. Өзімізге бір ұнағанын бір мына жерде мына көп адам алыпты. 1800, 9000 дейді. Осындайды көп адам алғандарды біз басып кіріп көреміз. Осы біреуіне кіріп көрейік қане. Мінекей бұл жерде тұр. Карго бедава. Бұл карго бедава деген тұрса, сізге бесплатный карго компанияның адресіне апарып береді. Бесплатный ақша алмайды сізден. Мына жерде сол жерге кіріп, сіздер алған адамдардың отзывын көресіңдер. Осы жерден суреттерін тастайды. Реальный өздерінің алған осы жерден көрсеңіздер болады. Себет. Мына жерге кірсеңдер, себеттер жайлап или прямо заказ берсеңдер болады. Қазір мен сізге көрсетейін. Себетті басып, мінекей размерлерін таңдайсыз. 36-37 аламын. И мына жерде сепет дегенді басамын. Міне, енді мына үстін ақшаны топлама деген жазудың үстін бассақ, мінекей барлығы тұр. Неше сом болатын барлығын көрсетіп қойды. И сепет онлайн дегенді бассақ біз заказ береміз. Мінекей осылай заказ береміз. Енді менде адрес енгізгеннен кезде адрес енгіздік қой. Енді жаңа карго компания адресін енгізгеннен кейін осы жерде карта номеріңізді жазасыз. Бірінші тұрғанға картаның номерін жазасыз, айы, жылы, CV номерін жазасыз виза картаның. Сөйтіп былай жазып
мына жерге птички қоямыз. Мына жерге птички қоямыз. Сөйтіп, мінекей мына оранжевыйды басамыз. Мінекей. Менде ештеңе ұялмандықты көрмейді. Адресті карта енгізбегеннен кейін осы оранжевыйды басып, сіз сатып аласыз. Все. Түсінікті деп ойлаймын. Түсінген болсаңыздар, түсіндік деп жазыңыздар. Түсінбеген сұрауларыңыз болса, комментарияда қалдырып кетсеңіздер болады. Жауап беремін.